Қазақстан мен Чувашия арасындағы ынтымақтастықты артып, сауда айналымы 35 есе өскен. Бұл 2023 жылдың алғашқы 6 айындағы көрсеткіш. Толығырақ тілшіміздің материалында. Чуваша республикасы Еуропа мен Азияны байланыстыратын көлік коммуникацияларының қиылысында орналасқан. Өңірде өнеркәсіп өндірісі жетекші орын алады. Сондықтан алдағы уақытта Қазақстанмен бірлескен кәсіпорындардың санын арттыру көзделуде. Да, мы стали больше покупать у Казахстана комплектующих. Қазақстанмен сауда айналымы өте қарқынды дамып жатыр. Химиялық өнімдер, машина жасау салаларында ынтымақтастық жоғары. Өткен жылы сауда айналымы 19%-ға өссе, биыл нәтиже жаман емес. Чуваша кәсіпорындары Қазақстанмен жылу электростанцияларын автоматтандыру, химия және жеңіл өнеркәсіп өнімдері саласындағы өзара іс-қимылды кеңейтуге мүдделі. Өңірдің бірқатар электротехникалық кәсіпорындарының Қазақстанда өз өкілдіктері бар. Қазақстандық әріптестерімізбен байланыс үзілген емес. Алға қойған мақсаттарымызға жеттік деп ойлаймын. Бірақ екі жақты әріптестікті нығайту керек. Өз тарапымыздан бизнеске барлық жағынан қолдау көрсетуге дайынбыз. Қазақстаннан Чувашияға білім алуға келетіндердің де саны артып отыр. Алдағы уақытта өңір орталығы Чебоксары қаласында Қазақстанның құрметті консулдығын ашу жоспарда бар. Осы арқылы әріптестікті нығайтып, алыс-берісті арттыру көзделуде. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.